Қайдауыл батыр. Теңіз түбінде жатқан маржан толқын күшімен жағаға шығады да жарқырап жатады. Дәл сондай тарих түбінде жатқан тәуелсіздіктің тарихи толқынымен қалың қауым алдына шыққан асылдар болады. Ақтөбе өңіріндегі сондай дара асылдардың бірі Қайдауыл Едігеұлы. Қайдауыл батыр 1766 жылы туған. Қайдауыл батырдың анасын толғақ қысқанда күн алабұрта қоюланып, дүлей дауыл соғып, арты нөсер қара жаңбырға ұласқан екен. Осы бір табиғат құбылысымен ана толғағы тіндесе барып, нәресте шыр етіп жарық дүниеге келеді. Сонан балаға дауыл деп ат қойған, кейін Қайдауыл атағымен өмір кешкен. Ақтөбелік жазушы мемлекеттік сыйлықтың иегері Қажығали Мұханбетқалиұлы өзінің Тар кезең атты тарихи романында Көтібар батыры жас батыр Қайдауылды Сырым батырға таныстырғанда Сырымның Қайдауыл болса, ол дауыл болсын, бізге де сол дұшпанды дүркіретіп айдар ер керек деген сөзін жазады. Қайдауылдың батырлық аты шайқастарда шығады. Бірде түркмендермен соғыста Қайдауыл батыр түркменнің 7 батырын жекпе-жек шайқаста жеңеді. Толыбай жыршы бұл оқиғаны аруағы асып күркіреп, айдынға шықты Қайдауыл, жекпе-жекті айғаста қанын судай ағызып түсірді 7 батырын, қаһарлы теке жәуміттің деп жырлаған. Ал Көтібар Қайдауылды қазан жүрек, қас батыр деп жоғары бағалаған. Тасыран жырау, шектіден шыққан екен екілік, дүмбіген жаратылысы туған бүлік, Көтібар алмас қылыш ел тірегі, Қайдауыл сағысын бас қазан жүрек деп қос батырды ардақтаған екен. Қайдауыл батыр Ресейдің отарлық саясатын түсінген және орыс қазақтардың қазақ жерінде тым еркінсінуін тоқтату, оларға топтасып бірігіп соққы беру керектігін қажет деп білген. Оған қарсы өзіндік жолмен күрескен батыр екендігі тарихтан белгілі. 1820-1835 жылдары Қайдауыл батыр жер қысымын көрген қазақ халқының наразылығын бастап, орыс бекіністеріне шабуыл жасап, әлім тайпасының біріккен күштерімен қосылып, гарнизондардағы қару-жарақтарды тартып алып, қазақтардың жылқыларын айдап кетіп, бірнеше қазақтарды тұтқындап қоса алып кетіп отырған. Сондықтан Орынбор әскери және азаматтық басқару жүйесінің басшысы Эссен Қайдауыл батырды қалайды ұстап, Сібірге айдау қажеттігі жайлы арнайы жарлық шығарады. Бірақ айласы асқан, халық жақтаған Қайдауыл ұстатпайды. Орыс қазақтар Қайдауыл батырды «Чорный дьявол» десе, Ресей үкіметі айналасына топтасқан султан, шонжарлар «Қара серек» деп ат қойған екен. Өйткені Қайдауыл өте әрі, ұзын бойлы, жуантық, екі иығына екі адам мінгендей иықты, шомбал жүзді, шоқтығыз, қаһарлы адам болыпты. Батырға мініске омыраулы шұбар деген аты ғана шыдам береді екен. Қайдауыл батыр 1839 жылы 22 маусымда күштен емес орыс қазақ әскерімен соғыста 73 жасында ерлікпен қаза табады. Қайдауылдың өмірі батырлыққа толы өмір. Ол ел намысын қорғап, бес қаруын шешпей, ат үстінде жорық жолында өмір кешкен өз заманының тарихи тұлғасы. Сырым батыр бастаған халық азаттық көтерілісіне қатысқан ел саңлағы, топты жарып, айтары бар би, алғыр ақыл иесі. Ресей патшасының отарлау саясатына қарсы күрескен қаһарман батыр, ел мақтанышы. Ел мен жердің азаттығы үшін жанын пида еткен батырын елі ұмытпайды. Тәуелсіздік жылдардың басында Қайдауылдың үлкен биік кесенесі салынды. Еске алу тойы өткізілді. Ақтөбе облысының Шалқар ауданындағы теміржол станциясына Қайдауыл аты берілді. Вокзал перронына бюсті қойылды. Ақтөбеде ұзын көшеге батыр аты берілді. Дайындаған Құрманбек Еркін Жолмырзаұлы.